Күйеуінің ең бірінші һәм негізгі ақысы әйелінің мойнындағы, ол күйеуіне бойсынуы. Мен осы бойсыну деген нәрсеге жететін жақсылық жоқ. Құрметті әйел жамағаты, оған өте қатты дәрежеде назар аударыңыздар, немқұрайды қарамаңыздар. Бұл бойсыну деген нәрсе, әйел адам еріне бойсынса, әйел бақытты. Әйелдің бақытын Алла Тағала сол нәрсеге сап қойғанда, басқаша ол ешқашан бақытты болмайды. Біздің көбіміз көптеген өсиеттерді мына ақылымызбен емес, көңіл қалауларымызбен тыңдағандықтан, нәпсімізге үлес болмағандықтан кейде ренжіп қабылдап атамыз бұндай нәрселерді. Бірақ бұл бойсыну деген нәрсе шындап келген кезде, ол әйел адамның бақыты да, ерінің хақысы бұл. Сондай-ақ ер адам, ол бұйырғанда да, ол сол өзіне Раббысы бұйырған түзулікті бұйырады әйеліне. Ол басқа нәрсені бұйырмайды. Не бір нәрсені тыйса да, ол сол әлемдердің Раббысы өзіне тыйған нәрсені, сол нәрсені әйеліне де тыяды ол. Міне, сондықтан бойсыну деген нәрсе шындап келген кезде күйеуіне бойсыну деген нәрсе. Ол Алла Тағала жақсы көретін нәрсемен, Алла Тағала жек көретін нәрселерге негізделген. Қандай да бір нәрсені Алла Тағала бұйырса, парыз қылса, немесе ұнатса, жақсы көрсе, разы болса, міне осы нәрселерді күйеуі әйеліне бұйыруға міндетті. Және әйелі сол істерде бойсынуға міндетті. Сондай қандай да бір нәрселерді Алла Тағала харам қылса, жек көрсе, ұнатпаса, наразы болса, осы нәрселердің барлығын күйеуі өзі бірінші орында, сосын екіншіден әйеліне сол нәрселерді тыюға міндетті. Әйелі бұл тыйымдарды естіген кезде тыйылуға міндетті болады. Жалпы бойсыну деген кезде асылы осы нәрселер көзделеді. Сондықтан мына әйел адам мысалы қандай да бір жақсы амалдарды жасап жүрсе, сондай-ақ мысалы Аллах Тағаланың хақысы болған намазды оқиды. Бірақ күйеуі оған өсек айтпа дейді, ол өсек айтады. Күйеуі оған ғайбат айтпа дейді, ол ғайбат айтады. Күйеуі оған тереселерді көре берме дейді, ол көре береді. Не осындай жағдайларда бойсынбауы арқылы жаңағы намазының күйі қалай болады десеңіздер, мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады: "Иннал мар'ата, сөзсіз әйел адам, ла туадди хаққаллахи хатта туаддия хаққа заужиха" дейді. Әйел заты күйеуінің хақысын атқармайынша Алланың хақысын атқарып жатыр деп есептелінбейді дейді. Неге? Өйткені күйеуінің жаңағы тыйым салып жатқан нәрселерінің барлығы ол сол бойсынуды толықтандыру Алла Тағалаға. Ол сол намаздың мақсаты. Мысалы намаздың өзін Алла Тағала айтқанда: "Инна салата танха анил фахшаи вал мункар", расында намаз арсыз істерден, теріс істерден тыяды дейді. Сол намазды тыя алмай жатқан кезде күйеуі келіп оны тыяды. Сен өсек айтпа, сен өтірік айтпа, сен ғайбат айтпа деген нәрселерді, бұйрықтарды берген кезде әйелі бұл нәрселерге бойсыну керек. Не осы бойсыну шындап келген кезде өте үлкен дәрежеде қажет әйел затына. Екінші нәрсе, ол күйеуінің рұқсаты деген нәрсе бар. Бұның барлығы әйелдің түзулігін сақтау үшін қойылған нәрселерді, әйел түп-түзу болу үшін істеліп жатқан нәрселер. Өйткені әйел көбінесе ақылға қарағанда, көптеген әйелдер ақылға қарағанда көбінесе сезімге ереді. Сосын күйеуінің жаңағы ұнатып тұрған ісіне қайшылық болады көңілдері. Сөйтіп бойсынбаушылық дегеннің жаңа иісі шығады. Не көрдіңіздер ғой? Сондықтан күйеуіңіз сізге осындай адал некеден кейін ол ешқашан сізге күнә деген нәрсені бұйырмайды ол. Сондықтан күнәні бұйырып атқан кезде ғана сіздің бойсынбауға толық хақыңыз бар. Өйткені күнәда бойсыну деген нәрсе жоқ. Өйткені жаңа айттық қой, әйелдің күйеуіне бойсынуы ол Аллаға бойсынудың тармағы ретінде бұйырылған нәрсе. Егер де күйеуі күнәға бұйырып атқан болса, әйел ол жерде бойсынбайды. Сөйтіп күйеуінің рұқсаты деген нәрсе бұл ердің екінші жаңағы ақысы өте маңызды. Рұқсат деген нәрсе өз негізі. Рұқсат бар жерде, рұқсатпен істеу деген жерде тәртіп деген нәрсе сақталады. Адамның мінезі әдептен аттап кетпейтін болады. Рұқсат дегенде әдеп көзделеді.
мысалы әдептілік бір болды. Жаңағыдай бір жаққа шығайын деп жатсаңыз, күйеуіңізге звондайсыз, сосын айтасыз: мырзам, жаңағы дүкенге шығып келсем бола ма? Bir затты алып келу керек еді, үйге керек еді деген нәрселер. Әр нәрседе, кішкентай нәрсенің өзінде болсын, үлкен нәрсенің өзінде болсын, оған ешқашан немқұрайды қарамай, рұқсат сұрап тұрсаңыз, сіз жаңағы сүйіспеншілік, махаббат, рақымдылық деген қасиеттер арта береді. Сіз рұқсат сұрауыңыз арқылы күйеуіңіздің тек қана жақсылықтарын ғана өзіңе қарай шығара аласыз. Одан ешқашан сізге қарай жамандық шықпайды. Ал енді жаңағындай өз бетіңізше істеп кете беретін болсаңыз, онда күйеуіңіз ренжиді. Сондықтан ешбір адам жоқ бойында жамандығы жоқ. Әрбір адамның бойында жақсылық та бар, жамандық та бар. Бірақ ең жақсымыз сол жамандықты шығармауымыз. Сол жамандықты шығартпау, ол осы өзара екеуіне де тән бір құқық, міндет деп атасақ болады. Адамның бойындағы ері әйелінің ішіндегі жамандықты шығармауға тырысу керек өзіне қарай. Жаңағы әйелі күйеуінің бойындағы жамандықты өзіне қарай шығарып алмау керек. Міне сол үшін осы құқықтар қойылған. Жаңа мысалы әйеліңіз, сіз күйеуіңізден рұқсат сұрайсыз: мен осындай нәрсеге барып келсем бола ма, мынаны алып келсем бола ма, мынаны былай істесем бола ма деп, ұсақ-түйек нәрселерге дейін рұқсат сұрай беріңіз. Кейін өзі бір реттелгеннен кейін әр нәрсе өзінің орнына келеді өзі. Ол қанға сіңу керек бұл нәрсе. Осыны кішкентай балаларыңыз көру керек. Неге сіз қайта-қайта әрбір нәрседе рұқсат сұрай бересіз? Неге жаңа кітапты алатын кезде полкада сіз звондап сұрадыңыз, кітабыңызды алып оқысам бола ма деп? Оны рұқсат сұрамай оқи берсеңіз де болатын еді. Бірақ сіз сол нәрсеге дейін солай істейсіз, балаңыз көрген кезде енді бұл өте ерекше тәрбие, бала солай өседі ғой, түсіндіңіз ба? Енді ол бала болса ертең қандай күйеу болады. Сондай-ақ ол бала ертең қыз бала болса ол қандай әйел болады, өзіңіз ойлай беріңіз. Міне сіздің бойыңыздан осындай жақсылықтар толыққанды дәрежеде балаларыңыздың бойына сіңіру үшін ол сіздің бойыңызда істеп тұру керек бүгін, осы өмірде. Ол қызыңыз көру керек күйеу деген нәрсені қалай сыйлау керек екенін, ұлыңыз көру керек. Жаңағындай мысалы әкенің тәртіпті қалай сақтайтындығы, әкенің мәртебесі деген не, ердің мәртебесі деген не. Осы нәрселердің барлығын Алланың разылығын іздеп істеуге болады ғой. Бірақ біз Алланың разылығы деген тақырыптан шығып кетеміз де, күйеуіміздің бір жамандығын еске алып, немесе күйеу әйелінің бір жамандығын еске алып, жаңағындай бір өкпелеп, ренжісіп, осындай қызықты өмірді өзіміз бүлдіреміз. Сондықтан сіздің еркіңізде түгел нәрсе бойыңыздағы жамандықты шығару, шығармау деген нәрселер.